Сәлеметсің бе, Ильяс? Қалың қалай? Жақсы. Кел, сабақты бастайық. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Сақиғалаев Ильяс Саматұлы. Мен Астана қаласында дүниеге келдім. Менің бала кезімдегі арманым Димаш ағамыз сияқты өлең айту болған. Мен Димаш ағамызға қатты еліктегенмін. Менің арманым орындалды. Мен қазіргі таңда нөмірі 2-ші балалар өнер мектебінде оқимын. Ильяс, енді қандай ән орындаймыз ендеше? Мұғалім, қазақ жігіттері әнін алайықшы. Жақсы. Микрофонды ала ғой, ендеше қазақ жігіттері әнін орындайық. Деген республикалық байқауларға қатыстым. Олардың ішіндегі ең ерекшесі және маған ең маңыздысы ол жаздарын және балдаурен. Достар, сіздерге ән айтудың алдындағы бір құпияны ашып берейін. Ән айтудың алдында көп әншілер артикуляциялық жаттығуларды жасайды. Артикуляциялық жаттығулар беттің бұлшық еттерін қозғалту үшін жасалады. Бірінші, тілімізді айналдырамыз. Оң жаққа үш рет және сол жаққа үш рет. Келесі жаттығу арыстанның жағы деп аталады, иә? Иә, жағымызды босатамыз, төмен түсіреміз. Екінші кеңесім ол распевка. Распевка дегеніміз ол дауыс қыздыру жаттығулары. Дауыс қыздыру жаттығуларсыз әнді бастамау керек. Мысалы, ло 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 ло. Осы жаттығуларды біраз рет істесек, біздің дауысымыз ашылады және ән айту жеңілірек болады. Өнер мектебінде эстрадалық вокал, хор, сольфеджио, әлем әдебиеті және фортепиано сабақтарына қатысамын. Және актер шеберлігінде білім аламын. Анашым, қалыңыз қалай? Бүгін маған жаңа рөл берді. Мен бүгін Алдар Көсенің рөлін ойнаймын. О, жарайсың, жарайсың. Мен мына жерде өлең айтамын, ал мына жерде билеймін. Сахнада өнер көрсетіп жүріп, байқаудан құлап қалған. Мен өзімнің ішімнен ұялдым. Сол кезде тез-тез орнымнан тұрып, өз-өзімді бірден қолға алып, одан актер шеберлігімді көрсетуді жалғастырдым. Көп деген адамдар құлап жатады сахнада. Бірақ оған мән бермей қой. Құлап қалсаң, тұрып жалғастыра беруің керексің. Осылай біз оларға шапалақтасақ, қолдау көрсетсек, біз ол адамдарға күш-қуат береміз. Даланы менде, сүйемін сенде, бауырма қосым, назыңнан әсем, сазыңнан әсем, жаныма қосым. Күмендер. Жаннұр. Жаннұр. Біз қоңырауда соқыртеке ойынын ойнаймыз. Ол ойын бәріне ұнайды және ол ойын өте қызықты. Кішкентай кезімде өзіме мақсаттарымды қойдым. Мен ағам сияқты өнер жолына түсемін, спортсмен боламын деген сияқты. Менде де басында шықпай тұрды. Ол кезде мен отбасымның қолдауымен өз-өзімді жеңіп, барынша еңбек жасап, осындай көптеген конкурстардың жеңімпазы болып жүрмін. Менің екі ағам маған үнемі көмектеседі. Өнер мектебінде бірінші сынып болғанда менің өнер мектебіне әкеліп жүрді. Ата-анам маған қатты өте қолдау береді. Менің қобалжып тұрсам, қобалжуымды
жеңуге тырысады. Мен бір жерде жеңімпаз болсам, өздері жеңімпаз болғандай қуанады. Әжем де дәл солай. Маған өнер мектебінде қарым аш қалмасын деп тамақтар беріп жүрді. Еңбекқор болсаң, адамдарға көмектессең, бір жерді бағындырып шығасың.